Солтүстік Қазақстанда шағын өзендер арнасынан асып тасый бастады. Бүгін Теріскейде күн күрт жылынған болатын. Төтенше жағдай қызметтің мамандары су қоймаларына жақын орналасқан елді мекендерге қауіп төніп тұрғанын жеткізді. 6000 тұрғыны бар 85 елді мекен бақылау қалында. Дегенмен үйлерді су басу, жолдарды шаю фактілері тіркелген жоқ. Гидролог мамандар тәулігіне 4 рет өзен көлдерде мониторинг жүргізеді. Өңірде су деңгейін бақылайтын 19 бекет бар. Сергеев су қоймасы 76%-ға толды. Кеше оның деңгейі 2 сантиметрге көтерілді. Былтыр осы кездегі көрсеткіш 85% болатын. Подъем составляет 18. Соңғы тәулікте облыстағы су қоймалардың деңгейі орта есеппен 18-20 сантиметрге көтерілді. Дегенмен биыл жағдай қалыпты. Су тасқыны жылдағы мөлшерден көп болмайды. Сәуірдің 6-8 күндері түнде ауа температурасы төмендейді. Бұл қардың еруін аздап тежейді.